сабақ тақырыбы әр снарядтарды лақтыру. Оқу мақсаты қимыл-қозғалыс комбинацияларын және олардың кейбір жаттығулардағы реттілігін құру және орындау. Сабақ мақсаты мергендікке дайындау, кіші допты лақтыру әдісін үйрету, салауатты өмір салтын насихаттау, барысында мектеп оқушыларының жеңіл атлетикамен айналысуға қызығушылығын арттыру, шыдамды әрі шымыр болып өсуге толыққанды азамат етіп тәрбиелеу. Кіші допты қашықтыққа лақтыруды үйрету қалыптастыру. Қозғалу иелігіштік қасиетін дамыту. Оқушыларды ұйымшылдыққа, сабырлыққа тәрбиелеу. Бағалау критерийлері. Снарядтарды лақтыруға арналған түрлі қимыл-қозғалыс комбинацияларын және кейбір жаттығулардағы реттілігін құрастырады және орындайды. Кіші допты лақтыру кезінде қауіпсіздік ережелерін біледі және сақтайды. Кіші допты қашықтыққа лақтыру кезінде қауіпсіздік ережесі. Оқушының спорттық киімі өзіне шақ болу керек. Допты лақтыру алаңында бөгде заттардың болмауы қадағалау. Допты лақтыратын оқушының алдында көлденеңнен тұрмау қажет. Кіші допты лақтырған кезде ара қашықтықты сақтау. Ал енді оқушылар келесі жалпы дене жаттығуларын орындаймыз. Доппен жаттығулар. Құм толтырылған доппен барлық жаттығуларды аяқтың магистралды және лақтыратын қолдың
большевиктерін жұмысқа дәйекті түрде қосу өте маңызды. Мұғалім доптың шығуын үнемі қадағалап отыруы керек, бірақ дұрыс траекториясын. Снарядтарды шығарғаннан кейін тұрақты позицияны сақтауға қатысқандардан қол жеткізу маңызды. Мысал ретінде біз топырақ толтырылған доптармен жаттығулардың екі жиынтығын береміз. Олардың салмағы қатысушылардың жасын ескере отырып таңдалады. Қажет болса, әр дене шынықтыру мұғалімі жаттығуларды қиындатып, оларды орындауға қосымша жағдай жасап отырып, осы кешендерді едәуір кеңейте алады. Мінекей оқушылар бірінші суретті көріп отырғандай, допты алып, арқа шалқайып, алдыға қаратай лақтыру. Келесі жаттығу отырып, бір қолмен допты лақтыру. Допты алып, артқа қаратай доппен бірге шалқайып, аяғымыз бүгілі, допты жоғарға қарай лақтыру. Он аяқ сыртқа бұрылған, лақтыратын қол соңына дейін ашылмаған. Лақтыру кезеңінде қол денеден алшақ кеткен. Лақтыру кезеңінде бас пен дененің жоғарғы жағы сол жаққа иілген. Сол аяқ өлшеммен кедергі жасағандықтан дене беде алдыға қарай еңкейген. Он аяқ алдыға шығып кеткендіктен қолдың бағыттау күшін дұрыс пайдалана алмайды. Жаңа алдыңғы негізгі бөлімде кіші допты лақтыру техникасы туралы айтылып кетті. Ал енді сіздерге үй жұмысына осы жаттығуларды қайталауға болады. Назарларыңызға рахмет.